Бұл адамзат тарихындағы жасыл экономиканың дамуына арналған, жанданатын энергетика мен алдыңғы қатарлы технологиялар жетістіктеріне куә болатын көрме. Экспо 14-ші күн. Баламалы энергетика секторын мамандар тұрақсыз қуат көзі деп есептейді. Себебі жел бірде екпінді, бірде баяу соғады. Бұлтты күндер болса, жел мен күн станцияларында өндірілетін қуат мөлшері де құбылып тұрады. Бұл мәселенің шешімін Экспо-да америкалық компания ұсынып отыр. Олардың өнертабысы қуат ағынын тұрақтандыруға арналған. Мұндағы үлкен аккумуляторлар энергияның көлемді мөлшерін сақтай алады. Бұл технологияның икемді батареялары тұрақтандырылған электр тоғының ағынын әрі қарай үйлерге жіберіп отырады. Вся электроэнергия идет в таком хаотичном Баламалы қуат көздерінен энергия бейберекет түрде өндіріледі. Бірде көп, бірде аз. Мұндай процесс жалпы электр желілерінің жұмысына кері әсер етеді. Яғни аралық станциялар, трансформаторлар, сымдар істен жиі шығып тұруы мүмкін. Баламалы қуат көздерінен келетін энергия ағынын бір ретке келтіру үшін біз осы технологияны ойлап таптық. Ол ауытқып отыратын энергия ағынын тұрақтандырады. Чтобы стабилизировать генерацию от возобновляемых источников энергии. Бұл технологияны ұсынушы компания өкілдігі Қазақстанда 2015 жылдан бері жұмыс істей. Өз өнертабыстарын олар Қапшағайдағы күн электр станциясында орнатқан екен. Енді Самұрық энергия акционерлік қоғаммен бірлесіп, Ерементаудағы жел паркінде қуаты 1,5 мегаватт болатын аккумуляторды сынап көрмек. Мұндай технологиялар жанданатын энергия көздері өндірген тоқты Қазақстанның жалпы электр жүйелеріне кіріктіруге мүмкіндік береді. Астана Экспо халықаралық мамандандырылған көрме ғана емес. Бұл әлемнің түкпір-түкпірінен келген кәсіпкерлердің кездесетін алаңы. Іскерлік орта өкілдері B2B платформасында келіссөздер жүргізе де бастады. Астана Экспо аясындағы бұл бизнес алаңда серіктестік орнату мақсатында 103 елден келген жеке компаниялар тіркеліпті. Қызығы, B2B алаңы көрме шеңберінде тек екінші рет ұйымдастырылып отыр. Алғашқысы 2015 жылы Миланда өткен Экспо-да таныстырылыпты. Италиядағы іскерлік орта келіссөздері нәтижелі болғанға ұқсайды. Себебі 15 000 кездесудің 30%-ында тараптар әріптестік орнату жөнінде келісім жасасыпты. Мысалы, бүгінгі B2B алаңына Италияның Ломбардия облысынан кәсіпкерлер келіпті. Астана Экспо бизнес орта табысатын жер. Энергетика саласында қызмет ететін компаниялар осы арқылы іскерлік байланыс орнатып, жаңа сауда нарығын тапса дейміз. Тіптен олар әріптестік орнатып, ұқсас технологияларын жетілдіру бойынша шешімдер қабылдап, келісімдер жасасар. Бастысы, олардың болашақта бәсекеге қабілетті болуы. Экспо B2B алаңында мемлекеттер өздерінің түрлі саладағы жетекші компанияларын таныстыра алады. Олар энергетикалық секторды ғана қамтымайды. Онда механика, косметология, фармация, тоқыма өндірісі сияқты салалар болуы мүмкін. Шетелден келген меймандар Қазақстан кәсіпкерлерінің жағдайы жақсы екенін айтады. Себебі бір қатар жеңілдік қарастырылған. Шетелдік инвесторлардың да мүддесі ескеріледі. Халықаралық көрмені тамашалауға келген шетелдіктер қазақ мәдениетімен де танысып жатыр. Астана маңында орналасқан этно ауылға келушілер төл дәстүрімізді көріп, ұлттық нақыштағы заттарымызды сатып ала алады. Қосымша көкпар, теңге алу, аударыспақ, қыз қуу сияқты ұлттық ойындарымызды да көреді. Көшпелі қазақ осылайша ойын арқылы бозбалаларын епті, жылдам, төзімді, тапқыр болуға үйреткен. Оңтүстік Кореядан келген мейманымыз Баламалы қуат көзі орталығының басшысы. Көрмеде павильондарды ғана аралап қоймай, елдің ұлттық мәдениетімен де жақын танысу керек дейді ол. Мен Қазақстанға бірінші рет келіп отырмын. Ат үстіндегі ойындарды да алғаш көруім. Өте қызық, делебен қозып кетеді екен. Бірнеше ғасырдан бері сақталып келе жатқан ұлттық дәстүрлеріңіз мақтауға тұрарлық. Оңтүстік Кореяда да сіздердікіне ұқсас ұлттық ойындар бар. Бұдан Қазақстан мен Кореяның ұқсас тұстары бар ма деп қалдым.
Экспо қалашығының аймағында күнделікті көрмеге қатысушы мемлекеттердің ұлттық күндері өткізіледі. 25 маусымда Монако, ал 26 маусымда Ұлыбритания елі өздерінің мәдени бағдарламаларын ұсынады.